Мен Бердікулова Аружан, Төңкеріс орта мектебінің төртінші сынып оқушысымын. Абай Құнанбайұлының аудармасы. Піл мен Қанден. Көшеде піл жетелеп біреу жүрді. Кім көріпті хайуанды мұндай түрлі? Көрсеткелі ап жүрген жануарды тамашалап артынан жұрт боп ерді. Көшеде кез боп бір қайтен ұмтылды пілге шаптығып, шаңқылдап үрді ерленіп, тартынбай ұрысар жан шығып. Қанденгі бір ит кездей боп деді: «Әліңді білсеңші, пілмен ұрысар сиқың жоқ, мазақ болмай қой көрші». Қырқылдап қалды, не бітті, әуре болмай қой деді. Сен бұлқындың, ол кетті, жан деген жоқ ол сені. Мен де соны білемін, сондықтан ер боп келемін. Ұрыс соғыс қылмай ақ ер атанып көремін. Жұрт мұнымды көрмей ме, батыр атақ бермей ме? Қой, бұл Қантен ер шіркін, пілге де үрген демей ме?